Қалай Мадияр? Нормально. Қайда барайын деп жатырмыз біз қазір? Шыңғысхан тауына. А? Шыңғысхан тауына. Дұрыстап қарап тұр, естілмейді. Шыңғысхан тауына. Алдияр, сен барасың ба Шыңғысхан тауына? Мынау Алматы трассасының бойында мынадай тау бар. Алматы мен Талдықорғанның арасында, мынау трассаның қасында мынандай тау бар. 200 теңге ма, 1000 теңге ма, бір жерде осы тау белгіленген. Тау алып көрсеңіз, жүріңдер барып келейік. Көріп қайтайық үстінде не бар екен. Жоқ, қағаз ақша бар ғой, 200 теңге, 1000 теңге бұрынғы. Сол жерде осы тау бейнеленген. Айналып өту керек екен. Жақын қалдық жарға. Оу. Көріңдер, байқаңдар. Мынандай скалалардан өтіп жатырмыз. Скалы. Да. Қалай екен, Мадияр, не бар екен үстінде? Опа. Ох, она, пойдем, Берта. Папа, вот она. Не стави, это эти хандар были. Здесь хандар был, болдар. Олар, короче, коят тастырды. Бертір, Мадияр байқа, Бертір. О, бәрі көрінеді. Бертір болды. Алысқа кет қамады. Бұл жерде міне знақты. Знамя. Білмеймін шыққанда. Бертір байқандар, теппендер штекен. Нағар, жүрден аяқты көрейік. Шыңғысханның бұрынғы отырған жері деп айтады ғой әйтеуір. Когда он аскермен келіп осы жерге көрінбе, бәрі көрінеді. Не болып жатқанын. Да. Мен құлауға болады ғой аяқтан. Опасно. Жер жар. Болды, алысқа бармаңдар. Почему тогда ты можешь туда посмотреть? Давай здесь сфотаемся на память.